458 топ студенті Құттыбекова Аягөз. Өкпе аускультациясы. Өкпе аускультациясын жасау барысында біз науқасқа ең бірінші бармас бұрын қолымызды жуамыз, антисептик өңдеп перчатка киеміз, одан кейін науқасқа барып процедураны түсіндіреміз. Науқастың келісімін аламыз, одан кейін келісімін алған кейін процедураға кірісеміз. Ол ең бірінші назар аударатынымыз бөлме жылы болу керек, тыныш болу керек және жарық болу керек. Одан кейін науқастың кеуде тұсын ашуын сұраймыз. Кеуде тұсын науқас ашқаннан кейін науқас бұл жерде міндетті түрде егер жағдай келетін болса, науқастың тұрып тұрғаны, тіке тұрған күйінде тұрғаны жақсы. Одан кейін науқастың кеуде тұсына аускультация жасау кезінде бірінші біз егер түктер болатын болса, оны не қырып алып тастаймыз, не болмаса сулау арқылы біз аускультация жүргіземіз. Яғни науқастың аускультацияны жасау кезінде өкпеге кеуденің алдыңғы аймағына аускультация жасайтын кезінде осы науқастың дәрігер оң жағына тұрады, оң өкпе жағынан бастап естуіміз керек болады. Ең бірінші біз бұғана шұңқырларының симметриялы аймақтарын тексереміз. Одан кейін барып осы аускультацияның бірінші, екінші, үшінші қабырғалардың бұғана ортаңғы сызығы бойымен оң және сол жақ бөліктерін симметрия аймақтарын тексеруімізге болады. Кеуденің алдына аускультация жасаған кезінде ол бізде жүрек тұсына дейін жүргізіледі. Қалыпты жағдайда бұл жерде визикулярлы тыныс естілу керек. Ал бүйірлі аймақтарына жасаған кезінде, бүйірлі аймақтарға жасайтын болсақ, науқастың дәрігер алдына тұрады, одан кейін науқастың қолын жоғары көтеруін сұраймыз да, қолтық асты орта сызығы бойымен төмен қарай түсіп, сол жақ оң жағына аускультация жасап тыныстарды естіреміз. Қалыпты жағдайда бұл жерде визикулярлы тыныс естілу керек. Кеуде артқы аймағына аускультация жасау кезінде біз жауырынның үстіңгі аймағынан бастаймыз. Жауырынның үстіңгі аймағынан ол жерде симметриялы қараймыз, одан кейін жауырынның орта аймағына аускультация жасаймыз. Жауырынның орта аймағына аускультациядан науқас өзінің құшақтаған күйінде тұрады, сол кезде бізде орта аймағы ашылып, бізге тынысы жақсы естіледі. Қалыпты жағдайда бұл жерде визикулярлы тыныс естілу керек. Қорытынды айтатын болсақ, науқастың өкпесіне аускультация жасаған кезінде тыныстар қалыпты, визикулярлы патологиялық тыныс болмау керек. Ешқандай сырылдар, әлсіреген тыныстар бізге естілмеу керек. Нақты тыныс, ешқандай патологиясыз естілу керек.